Қайырлы құрметті телекөрермендер, эфирде апта ақпарат бағдарламасы. Ең алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде жоспарланған жаңа жобалар барысы кеңейтілген жиналыста таныстырылды. Қазақстан халқының бірлігі мерекесін степногорлықтар өзіндік сән салтанатымен атап өтті. Кезектен тыс президент сайлауы еңбек ұжымдарындағы жиындардың басты тақырыбы болды. Апта соңында Ақмол облысының жаңа тағайындалған әкімі Ермек Маржықпаев қаламызға арнайы іссапармен ат басын бұрды. Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықпаевтың қаламыздағы алғашқы сапары 2016 жылы мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында құрылған Сказка балабақшасынан бастау алды. Бүгінде 165 бүлдіршіндерді мектеп алды мекемесімен қамтамасыз етіп отырған әлеуметтік нысанда барлық жағдайлар қарастырылған. Бұл жөнінде балабақша құрылтайшысы Светлана Лагута баян етті. Кездесу жалғасында аймақ басшысы жеке кәсіпкерлік серіктестердің тиімді тұстарын атап өтіп, қалада бос тұрған ғимараттарды бизнес өкілдеріне беруді ұсынды. Өз кезегінде бұл шағын және орта кәсіпкерліктің дамуына жол ашатында ескеріп өтті. Шағын және орта бизнесті дамыту қажет. Бұл бүгінгі күннің басты тапсырмаларының бірі. Қалада бос тұрған ғимараттар көп, олардың иелерін тауып, кәсіпкерлікті дамыту қажет. Қала тұрғындарымен біздің болашағымыз үшін сол нысандарды оңалтудан өткізу маңызды, деді облыс басшысы. Кездесу соңында тілек кітапшасына жүрекжарды сөздерінде қалдырды. Ақмола облысы әкімінің келесі аралған нысаны қайта өңделу үстіндегі спорт алаңы мен қалалық жасөспірімдер спорт мектебі болды. Онда қала мейманына шаһар әкімі биылға жоспарланған жаңа алаңның жобасымен таныстырды. Содан кейін степногорск қалалық мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің ғимараты назарға алынып, айтулы нысанның кейбір залдарындағы жөндеу жұмыстары сөз болды. Қазақстанның жылыжай технологияларында болған аймақ басшысына қазіргі таңдағы кәсіпорынның жетістіктері баяндалды. Алдағы жоспарлар барыста сөз болды. Еще одна теплица небольшая есть там. Жоспарда тағы бір жоба бар. 6,5 жоқ гектарда жер бар. Сонда тағы бір жылжай кешен орналастырып, өндіріс аумағын кеңейтуді көздеп отырмыз, деді директор. Кездесу жалғасында облыс әкімі кешен өндіретін көкөністерден дәм татып, өнімнің сапасына оң бағасын да берді. Өңіріміздегі подшипник өндіретін ірі кәсіпорындардың бірегейі ЕПК Степногорск кәсіпорында болған облыс әкімі бірқатар цехтардың ішін аралады. Зауыт жұмысшыларымен тілдесіп, туындаған қандай да бір мәселелердің бар жоқтығына қызығушылық танытты. Өндіріс ұшағының жұмысымен кеңінен танысып шыққан соң кәсіпорынның алдағы жұмыстарына сәттілік тіледі. Іссапар жалғасындағы кезекті нысан Степногорск Тау-кен химиялық комбинаты болды. Онда кәсіпорын басшысы Бақыт Черчікбаев өндіріс барысымен таныстырды. Бүгінде мыс молибден өндірісі жақсы жолға қойылған мәлім келе, жұмыс барысындағы туындаған бірқатар мәселелерді баян етті. Бұл ретте өңір әкімі келтірген сауалдар алдағы уақытта қаралатынын да жеткізді. Аптаның жұмасында ұйымдастырған сапар барысындағы соңғы нысан Қазақ алтын технология ұйымы болды. Жаңа технологияларды қолдану арқылы жұмысын жүйелі жолға қойған кәсіпорынның жеткен жетістіктері айтылды. Қаламыздағы әлеуметтік экономикалық маңыздағы бірқатар нысандарды аралған Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықпаев кездесулер барысын қорытындылап, арнайы жиын ұйымдастырды. Ерекшеленген кәсіпорындарды да атап өтті. Хорошее предприятие. Жақсы инновациялық кәсіпорындар. Біз айтқан цифрландыру, электронды жүйеге көшу сынды жағдайлар қарастырылғанын көріп отырмыз. Сіздердің кәсіпорындарыңыз әлемдік деңгейде жоғары көрсеткіштерге ие екендігі әрине қуантады. Бүгінгі жұмысымыз жемісті болды деп есептеймін. Себебі ірі кәсіпорындарды араладық, жұмыстармен таныстық. Осылай деп мәлімдеген аймақ басшысы Қазақ алтын технология ұйымы ТМД елдері бойынша алғашқы болып жаңа технологияны қолға алған және кәсіпорынның Ақмола облысында орналасқандығы да жақсы қуантарлық жайт екенін тілге тиек етті. Айта кеткен жөн, Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықпаев дәл осы 3 мамыр күні Біржансал ауданында болып, өңірдің жалпы даму қарқынымен танысып шыққан болатын. Өткен аптада шаһар басшысы Еркебұлан Баяхметов қала белсенділерімен ауқымды кеңес өткізді. Кең көлемді отырыс басында рухани жаңғыру бағдарламасын одан әрі жүзеге асыру жоспар жайында ақпарат тыңдалып сараланды. Атаулы бағдарламаның одан әрі жүзеге асуы мен атқарылған істерге сараптама жасаған қала әкімінің орынбасары Гүлназ Әбілова кеңеске қатысушылар назарына өз ақпаратын ұсынды. Ел басшысы қоғамдық сананы жаңғыртудың нақты бағыттарын белгіледі.
Ахмола облысында өткен жылы рухани жаңғыру аясында 2 миллион адамды қамтитын 7 мыңнан астам іс-шара өткізілген. Бұл ретте тек туған жер бағдарламасы бойынша 44 жоба жүзеге асырылған. Сондай-ақ спорт сарайының алдында қазақ халқының даңқты палуаны, классикалық күрес шебері, әлемнің бірнеше дүркін чемпионы, жерлесіміз қазақ халқының батыры, құрметті атағының егері, кеңес халқының фашизмді жеңуіне жеке үлес қосқан Қажымұқан Мұңайтпасовқа ескерткіш орнатылып, алаңды көркейту жұмыстары басталды. Ал Орман саябақ аймағында жаяу жүргіншілер мен велосипед жолдары салынып, жарықтандыру жүргізіледі. Бұл жерде ауқымды спорттық демалыс кластері құрылатын болады. Осы орайда Гүлназ Әбілова алаңды жобалау мен әзірлеуге лайықты үлес қосқан Invest ST жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы Александр Герауфты ерекше атап өтіп, кәсіпорындар мен ұйымдардың басшыларын қаламызды көркейтіп, тұрғындар үшін қолайлы жағдай жасауға арналған жобаларды іске асыруға қатысуға шақырды. Қала құрушы кәсіпорындар Қазақ Алтын Технологи жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне екінші шағын ауданында, Астана Нан жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне үшінші шағын ауданында, ЕПК Степногорск акционерлік қоғамына бесінші шағын ауданында балалардың ойын алаңдарын орнату ұсынылды. Биылғы жылы бюджет және демеушілік қаражаты есебінен Заводской кентінде көп функционалды спорт алаңы орнатылатын болады. Қалада робототехника кабинеттерін ашу дәстүрін бастаған Степногорск тау-кен химия комбинаты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі үлгісін Степногорск энергокешені және Қазақ Алтын акционерлік қоғамына жалғастыру ұсынылды. Сондай-ақ Қазақ Алтын акционерлік қоғамына Бестөбе кентінде хоккей кортын салу ұсынылды. Сонымен қатар, әкімнің орынбасары кеңеске қатысушыларды жастар жылы аясында Степногорск жастары 55 игі іс жобасын іске қосқанын айтып, жастардың бастамасын белсенді түрде қолдауға шақырды. Қала активінің кеңейтілген жиыны жалғасында тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамыту және қалада тұрғын үй салу сондай-ақ өңірдегі тәртіп бұзушылық пен қылмыстың алдын алу мәселелері де назарға алынды. Шахар басшысы Еркебан Баяхметовтің төрағалығымен атқарылған кездесудің жалғасында тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлім басшысының міндетін атқарушы Талғат Мақшанов қалашын көріктендіру бағытындағы жұмыстармен таныстырып шықты. Абаттандыру мақсатында мыңнан астам ағаш түптері отырғызылса, жаңа қоқыс жәшіктері мен орындықтар орнату, сондай-ақ велосипедшілерге арналған тұрақтар құрылысы іске асып отырса керек. Гүлмен безендіру аясында 2,5 мың шаршы метр алаңға гүл отырғызу жұмыстары жоспарланған. Ағымдағы жылы жастар, Степная және Новосибирская көшелер бойынша көше жарықтарын жөндеу жұмыстары қарастырылған. Сондай-ақ қаланы одан әрі газдандыру жұмыстары жалғастырылатын болады, деді Талғат Мақшанов. Жиын барысы қаладағы тұрғын үйлердің құрылысы туралы ақпаратпен жалғасты. Бүгінгі күні шаһарда мемлекеттік тұрғын үй қорынан халықтың әлеуметтік осал топтары қатарынан азаматтарды баспанамен қамтамасыз ету мәселесі өзекті болып отырған сыңайлы. Осылай деп мәлімдеген құрылыс бөлімінің басшысы Қайрат Жұмабаев, тұрғын үй алу кезегінде 1528 адам тұрған, оның ішінде 59-ы кезекте тұрған көппалалы отбасылар екенін алға тартты. Текущем году в целях исполнения поручения, озвученного на 18-м съезде партии Нұр Отан, ағымдағы жылы Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде мемлекет басшысының бастамаларын іске асыру мақсатында жалға берілетін 45 пәтерлі тұрғын үйдің құрылысына 333 миллион 403 мың теңге көлемінде қаражат бөлінді. Сондай-ақ осы жоба бойынша 97,5 миллион теңге облыстық бюджеттен қарастырылмақ. Айтулы тұрғын үйдің 30 пәтері көппалалы отбасыларға берілсе, қалған 15-і халықтың әлеуметтік жағынан осал топтарына үлестірілетін болады. Бұдан бөлек өңірлерді дамытудың 2020 жылға дейінгі бағдарламасы шеңберінде моно қалалар мен өңірлерде іс-шараларды іске асыру мақсатында 2,45 пәтерлі тұрғын үйлердің инженерлік желілерін салуға 71 миллион теңге жолданады деп күтілуде, деді баяндамашы. Мамандардың ақпаратына сүйенер болсақ, сәйкесінше ағымдағы жылы 1,45 пәтерлі тұрғын үйдің құрылысы бойынша жоба іске асырылатын болады. Бұл өз кезегінде қосымша 2,5 мың шаршы метр тұрғын үйді пайдалануға және дәл осындай екінші 45 пәтерлі тұрғын үйдің құрылысына жерлер дайындауға мүмкіндік беретін сыңайлы. Кең көлемді жиналыс соңында Степногорск қалалық полиция басқармасы бастығының ақпараты назарға алынды. Жауапты жүйе жетекшісі есепті кезеңде жалпы қылмыстар саны төмендегенмен ұрлау, алаяқтық, қоғамдық орындарда болған қылмыстар бойынша көрсеткіштер жоғарылағанын да жасырмады. Сонымен бірге туындап отырған біршама мәселелерді де тілге тиек етті. Көптеген тұрғын үйлердің маңайында автотұрақтар жоқ. Бұл өз кезегінде жүргізушілердің тұрақ ережелерін бұзуына әкеп соғуда. Біз де сәйкесінше шаралар қолданудамыз. Осы
осыған байланысты тұрғындар тараптан шағымдар да келіп түсуде. Мұнымен қоса аулалар ішіндегі жолдардың жіңішкелігінде біршама қиындықтар туғызатыны рас деп отыр басқарма бастығы. Маңызды ақпараттар айтылып, алға қойылған жоспарлар барысы талқыланған кездесуді қорытындылаған қала әкімі Еркебан Баяхметов қаланың дамуымен қатар өңірімізге қарасты ауыл аймақтардың жағдайын естен шығармауды тілге тиек етті. Мүмкіндігінше кенттер мен ауыл тұрғындарына қолайлы жағдай жасап, инфрақұрылымдарды жақсарту бағытында еңбектенуді ұсынды. Поэтому регионам нужно заниматься в полном. Өңірлермен жұмыс жасау қажет. Әрине, қаланың дамуы бірінші орында болғанына қарамастан, кенттер мен ауылдардың жағдайында ұмытпаған жөн. Қаржыландыру болса, мүмкіндігінше ауыл аймақтарды жақсартуға бағыттаған дұрыс болар. Себебі онда сіз секілді тұрғындар өмір сүреді. Жерлестерімізге сапалы жолдар мен жарықтандыру желілері қажет. Сондықтан да осы мақсаттағы шараларға алдағы уақытта басымдық беретін боламыз деп түйіндеді қала әкімі. Бірінші мамыр Қазақстан халқының бірлігі күнін степногорлықтарда ерекше сән салтанатымен атап өтті. Елеулі күнге орай арнайы көрме ұйымдастырылып, жергілікті өнерпаздардың шығармашылықтары көрініс тапқан концерттік бағдарлама көпшілік назарына ұсынылды. Мерекелік күндерге толы көктем мезгілінің мерейлі күндегі ауа райы тұрғындар көңілінен шықпаса да жалпы ұлттық мейрам өзіндік ерекшеліктерімен тойланды. Гарнияр орталық мәдениет сарайының ішінде қойылған арнайы көрме көпшілік назарына ұсынылып, жергілікті қолөнершілердің шеберліктері келушілерді тәнті етпей қоймады. Буквально 2 месяца назад у нас открылось сообщество «Дала өнері». Осыдан екі ай бұрын «Дала өнері» атты қоғамдастық құрылып, оның құрамына қаламыздың барлық делік қолөнер шеберлері кіріктірілді. Мұнда шеберліктің түрлі бағытындағы бұйымдар қойған. Ол сүйектен болсын, бағалы тастардан, жүндер мен былғардан әзірленген нағыз керемет туындылар. Осындай ғажап дүниелерді жасайтын қолөнершілеріміз соңғы кездері мерекелік шаралар мен мемлекеттік мейрамдар қарсаңында өз көрмелерін көпшілік назарына ұсынып, әдемі өнерлерін паш етеді деп отыр Майра Нұржанова. Жүзден астам ұлт пен ұлыс мекендеген кең байтақ қазақ жерінде тағылымы терең өзіндік мазмұнға ие мерекелердің бірі осы халықтар бірлігі мерекесі. Себебі бір шаңырақ астында түрлі ұлт өкілдері тату тәтті өмір сүріп келуде. Біз сізбен бірге Қазақстанның тұтас бір халқымыз. Өзара татулық арқылы бізді әлемдік елдер тани бастады. Бүгінде елімізде 100-ден астам ұлт өкілдері өмір сүреді. Ал біздің Степногорск өңірін 50-ге жуық түрлі ұлыс пен ұлттар мекен еткен. Біздің елімізді толерантты елдердің бірі десек те қателеспейміз. Себебі әрбір ұлттың тілі мен дәстүрін құрметтеу ежелден қалыптасқан, деді Гүлназ Әбілова. Нағыз бірлік пен ынтымақтың мерекесіне орай атқарылған айтулы мәдени шара жалғасы қаламыздың талантты өнерпаздарына қатысумен өткен концерттік бағдарламаға ұласты. Бұл күні әсем әнде, мың бұралған биде, шаһарымызда тату тәтті өмір сүріп келе жатқан түрлі ұлт өкілдері мен жерлестерімізге бағышталып, өзіндік ерекшеліктерімен көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Сонымен бірге дәл осы күні Қазақстан халқының бірлігі мерекесі қарсаңында қалалық шахмат федерациясы жерлестеріміз арасында өзара турнир ұйымдастырды. Турнир посвященный празднику нашему, Дню единства народов Казахстана. Қазақстан халқының бірлігі мерекесіне орай турнир өтуде. Мұндағы біздің басты мақсатымыз шахмат ойындарын кең көлемді дамыту және бірлік пен татулықты нығайту болып табылады, деп отыр федерация төрағасы. Бірнеше сағаттарға созылған ойындар барысы шахмат және дойбы ойындарынан ұйымдастырылып, оның барысына барлығы 17 азаматтар белсенді түрде атсалысқан болса керек. Өзара қарым-қатынасты нығайтып, керемет мерекелік күнді өткізуге сеп болған спорттық сайыстың қорытындысы бойынша шахматтан бірінші орын Алмат Тасболатта, екінші орын Александр Задулин емденсе, үшінші орынды Еркін Таубаев қанаға тұтқан. Айта кеткен жөн, Қазақстан халқының бірлігі мерекесі елімізде 1996 жылдан бері кең көлемде атап өтіледі. Біздің елімізде қалыптасқан ұлттар тұтастығы мен халықтар достығының арқасында бүгінде мемлекетіміз өркендеп ілгері қадам басып келуде. Бір шаңырақ астында халқымыздың достығы мен өзара түсіністігі одан әрі жалғасып, еліміздегі ұлтаралық татулық әрдайым берік болып, қашанда ынтымақ бірлік мәңгі жасай берсін демекпіз. ЕПК Степногорск акционерлік қоғамында 2019 жылдың 9 маусымында өтетін кезектен тыс Қазақстан Республикасы президентінің сайлауы тақырыбында еңбек ұжымымен жиын өтті. Президент сайлауы еліміздің экономикасының дамуына, тұрақтылық пен келісімді нығайтуға жаңа леп береді. Алдағы саяси науқанға ЕПК Степногорск акционерлік қоғамы осылай деп қолдау білдіріп отыр.
Почти 30 лет нашей республикой мудро руководил. Президент сайлауы еліміз үшін аса маңызды оқиға. 30 жыл қатарымен елді тұңғыш президент басқарып келді. Оның салиқалы да сабдарлы саясатының арқасында Қазақстанда тұрақтылық пен бейбіт өмір қалыптасқан. Жиын барысында ЕПК Степногорск акционерлік қоғамының Нұр Отан бастапқы партия ұйымының жетекшісі Қазақстан елінің тәуелсіздік алғаннан бергі жетістіктерін баян етіп, 30 дамыған елдердің қатарына ену бойынша мерзімнен бұрын орындалған жоспар жайында ақпарат тарқатты. Мы работники АО ЕПК Степногорск. Мемлекетіміздің даму болашағы ел тізгінін қолға алатын тұлғаға байланысты болмақ. Ендеше Степногорск подшипник зауыты саяси науқанға белсенді түрде қолдау білдіріп, сайлаудың маңыздылығын айқындайды. Жиын соңында саяси науқанға белсенді қатысып, ел дамуына сүбелі үлес қосуға үндеу салынды. Степногорск Таукен химия комбинаты президент сайлауына белсенді қатысуды көздеп отыр. Осыған орай айтулы мекемеде еңбек ұжымының қатысуымен ауқымды жиын ұйымдастырылды. Еңбек ұжымының қатысуымен өткен жиында Степногорск Таукен химия комбинаты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Бахыт Черчекбаев ашып сайлау науқанының маңыздылығына тоқталды. Произошедшие недавно политические изменения в нашей стране. Еліміз тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жетекшілігімен айтарлықтай жетістікке жетті. Экономикамыз дамып, халқымыздың әлеуметтік жағдайы түзелді. Ең бастысы бірлігі бекем, дамуы тұрақты мемлекет ретінде дүние жүзіне танылдық. Ендігіде осы бетімізден қайтпай ел дамуына өз септігімізді тигізуіміз қажет. Алда тұрған саяси науқанға белсенді қатысып, ел президентіне қолдау жасаймыз, деді бас директор. Кезектен тыс сайлауды қолдау мақсатымен атаулы мекемедегі Нұр Отан бастапқы партия ұйымының жетекшісі Бақытжан Тастанбеков сөз алып, Қазақстанның әрі қарай дамуы адал өткен сайлауға байланысты болатындығын тілге тиек етті. Осылайша жиынды қорытындылаған комбинат басшылығы тұңғыш президент даналығын атап өтіп, алдағы саяси науқанға жауапкершілікпен қарауға шақырды. Апта бойына арнамыз ұжым әзірлеген ақпараттар легі осындай болды. Естеріңізге салып өтсек, біздің барлық ақпараттарымызды экранда көрсетілген әлеуметтік желілерде де оқи аласыздар. Келесі эфирде кездескенше қош, сау болыңыздар. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі бірыңғай жиынтық төлем жаңа салық режимін ұсынады. Егер сіз жалдамалы жұмысшылардың еңбегін пайдаланбасаңыз, жұмыс жасап, жеке тұлғаларға қызмет көрсетсеңіз, ауыл шаруашылығы өнімдерін сатсаңыз және табысыңыз жылына 100 айлық есептік көрсеткіштен аспаса, БЖТ төлей аласыз. Төлем банк және терминалдар арқылы жасалады. Оның төлемі облыстық және республикалық маңыздағы қала тұрғындары үшін бір айлық есептік көрсеткіш.
басқа елді мекенде тұрғындар үшін 0,5 айлық есепті көрсеткіш. БЖТ-ны аудару міндетті медициналық сақтандыру аясында медициналық қызметтер алу құқығын береді. Мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан әлеуметтік төлемдер алу құқығын береді. БЖТ зейнетақы жинақтау жүйесіне қатынасып, оның көлемін көбейтуге мүмкіндік береді. Бірыңғай жиынтық төлем болашақтың негізін бүгін қалаңыз. Армағайын, сіздермен бірге экран алдында жаңалықтар бағдарламасының жүргізушісі Фариза Шамшиева. Естеріңізге салып өтейік, біздің соңғы ақпараттарымызды Медиастеп Инстаграм парақшасымен YouTube каналынан және Facebook-тағы медиа орталық парақшаларынан оқи аласыздар. Сондай-ақ, біздің қорытынды апта ақпарат бағдарламасы әр жексенбіде кабелді арналарда жариялануда. Ал мемлекеттік мекемелердің қызметтер жөнінде Степногорск Ақша мен Вечерний Степногорск басылымдарынан оқи аласыздар. Қаламыздың соңғы әрі басты жаңалықтарына әрдайым хабардар болу үшін экранда көрсетілген әлеуметтік желілерге жазылуды ұмытпаңыздар. Көріскенше, күн жақсы. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире информационная программа «Итоги недели Степногорска» и я ее ведущая Ирина Правец. В этом выпуске вы увидите о новых проектах в Степногорске в рамках реализации государственной программы «Рухани Жангару» велась речь на расширенном совещании с активом города. Как в городе отпраздновали День единства народа Казахстана. Внеочередные выборы президента Республики Казахстан стали темой собрания трудовых коллективов градообразующих предприятий. В пятницу Степногорск посетил аким Акмолинской области Ермек Маржикпаев. В рамках рабочей поездки глава региона ознакомился с рядом социальных и производственных объектов в городе. Первым объектом посещения акимом области Ермеком Маржикпаевым в Степногорске стал детский сад «Сказка», открытый 3 года назад в рамках государственно-частного партнерства. Стоимость проекта – 78,5 миллионов тенге. Дошкольное учреждение посещает 165 детей, в нем существует группа предшкольной подготовки. Руководитель отдела образования города проинформировал акима области о текущей ситуации с дошкольным образованием в Степногорске. Частные сады вот на сегодняшний день в городе один мини-центр и Бестюбе 3. В этом году еще один мы открыли. Надо развивать малый средний бизнес. Столько пустующих зданий. Надо искать хозяев, развивать надо. Далее Ермек Маржикпаев ознакомился с ходом реконструкции площади у Дворца спорта, на которой планируется установить памятник известному казахскому борцу Хажимухану Мунайтпасову. Аким города Еркебулан Баяхметов проинформировал о том, что в лесопарковой зоне будут проложены пешеходные и велосипедные дорожки и проведено освещение. Посетил глава области детско-юношескую спортивную школу, осмотрев залы спортивных секций и пообщавшись с тренерами и детьми, занимающимися в учреждении. Нравится? Следующим объектом посещения стало предприятие «Тепличные технологии Казахстана», в котором выращивают овощи и зелень. Вот первая очередь тепличного комплекса осуществлен в 2010 году при финансовой поддержке акционерного общества «Казагрофинанс». В рамках расширения комплекса в 2016 году введена салатная линия мощностью 100 тысяч штук. В апреле 2017 года введена вторая очередь проекта, которая используется для выращивания овощных культур. На сегодняшний день площадь тепличного комплекса составляет 4,5 гектара мощностью 2310 тонн. Ведутся работы по дальнейшему расширению тепличного комплекса. В проекте есть 6,5, еще одна теплица небольшая есть, там для земляники она. У нас готовится. То есть, как бы, очень интересно. Земля есть, все сейчас есть. Сейчас мы люди получаем 4,5 тонны, а в пику или у вас такого нету? Это постоянно стабильно 4,5 тонны. Да? Здесь? Огурца, да, огурцов. Нет, у нас идет это самое, зимой побольше, сейчас летом пойдет поменьше, потому что, ну, жарко и, как бы, толпалости. С рынком сложно получается. Да, и с рынком сложно. Ермек Маржикпаев побывал в акционерном обществе ЕПК «Степногорск». Предприятие специализируется на выпуске железнодорожных и сферических подшипников. Мощность производства – 1 миллион 700 тысяч тонн подшипников в год. Аким области посетил цеха завода, ознакомился с процессом изготовления подшипников и поинтересовался у рабочих об условиях труда. Генеральный директор АО ЕПК «Степногорск» Анатолий Томилов проинформировал главу области об успехах завода. За первый квартал текущего года произведено подшипников на 38% больше, чем за аналогичный период прошлого года. В
КТО «Степногорский горно-химический комбинат» Ермек Маршикпаев ознакомился с процессом переработки минерального сырья. Генеральный директор комбината Бахыт Черчикбаев в подробностях рассказал о работе предприятия. Мощность производства закиси окиси природного урана – 4000 тонн в год. Переработка медно-молибденовой руды – 1 миллион тонн в год. С работой золотоизвлекательной фабрики ТО «Казахалтын Технологи» главу области ознакомил директор Семен Хан. Предприятие специализируется на производстве благородных металлов. Введено в эксплуатацию в ноябре 2017 года. Стоимость проекта – 11 миллиардов тенге. На предприятии было проведено совещание по вопросу его развития. Хорошее предприятие с высокой добавочной стоимостью, инновационное очень. Все моменты, о которых мы говорим, то что цифровизация, электронные носители, все это у вас присутствует. И то, что вы занимаете, скажем так, призовые места в мире, это нас, конечно, очень радует. И, конечно, день, я считаю, прошел не зря, потому что посетили такое крупное предприятие, которое играет большую роль в экономике нашей области, на самом деле, внушительный вклад. Добавим, в тот же день, 3 мая, Ермек Маршикпаев посетил район Буржанцал, Акмолинской области, где также ознакомился с рядом социальных и производственных объектов. Неделю назад аким города Аркебулан Байхметов провел расширенное совещание с активом города, на котором были рассмотрены значимые для города вопросы. Среди них социально-экономическое развитие Степногорска, а также планы дальнейшей реализации программы «Рухани Жангару». На сегодняшний день в городе масштабно проходит практическая реализация программы «Рухани Жангару». В эту работу вовлечены местные исполнительные органы, а также предприятия и учреждения города. В своем докладе заместитель акима города Гульнас Абилова рассказала о воплощенных в жизнь проектах в рамках программы «Рухани Жангару» и проинформировала о дальнейших планах. Для нас же, для степногорцев, этот год особенный, так как это год 55-летия нашего любимого города Степногорска. В апреле 2017 года на сходе актива города было принято решение сделать проведение Дня города традиционным. Мы знаем, что один из проектов программы «Рухани Жангару» – это Туранжер. Особенностью нашего Дня города, Степногорского Дня города, сделать презентацию подарков любимому городу и горожанам. В 2017 году таким подарком стал памятник выдающимся ученым Каныша Сатпаеву и сквер на Привокзальной площади. А в 2018 году таким подарком для города стала Аллея любви в 4-м микрорайоне. В этом году уже начато благоустройство территории у Дворца спорта с установкой памятника великому сыну казахского народа – известному казахскому борцу, мастеру классической борьбы, неоднократному чемпиону мира, нашему земляку, обладателю почетного звания «Батыр казахского народа», внесшему личный вклад в победу советского народа над фашизмом, Кажымукану Мунайтпасову. Также в лесопарковой зоне будут проложены пешеходные и велосипедные дорожки и проведено освещение. Работы предполагают асфальтирование, укладку брусчатки, разбивку газонов, установку малых архитектурных форм и освещение. На данной площадке будет открытая сцена, летнее кафе, спортивный снаряд «Скала», трек, детская площадка. Кроме того, в рамках этой же программы начались работы по среднему ремонту лесопарковой зоны, который предполагает обновление и расширение беговой тротуарной дорожки велотрека. Заместитель акима города Гульнас Абилова особо отметил руководителя ТО «Инвест-СТ» Александра Герауфа, внесшего достойный вклад в разработку и проектирование данной площади, призвав руководителей предприятий и организаций включаться в реализацию проектов, делающих наш город лучше и краше, а жизнь горожан более комфортной. Так градообразующим предприятиям предложено установить детские игровые площадки во 2-м, 3-м и 5-м микрорайонах, а в поселке Заводской в этом году будет установлена многофункциональная спортивная площадка за счет бюджета и спонсорских средств. Предложено продолжить традицию открытия кабинетов робототехники в городе, а также построить хоккейный корт в поселке Бестубе. Горожане должны знать великих людей казахской степи. Об этом в своей статье «Семь граней великой степи» говорит наш Дельбасе. Установка галереи портретов казахстанцев, внесших достойный вклад в развитие страны, украсит, я думаю, вот такие вот, вы знаете, вот такая галерея есть у нас на Аллее Победы. Вот такие вот мы хотели галереи наших портретов великих людей казахстанской степи мы предлагаем установить возле ДК «Мирас» и возле 6-й школы, а также в здании 6-й школы. Также заместитель акима города проинформировала участников совещания, что в рамках года молодежи юные степногорцы запустили проект «55 добрых дел» и призвала активно поддержать инициативу молодых. Аким города Эркебулан Байхметов отметил, что решение задач, формирующих основу всей идеологической работы на ближайшие годы по госпрограмме «Рухани Жангару», является особо важным. В Акмолинской области в рамках «Рухани Жангару» за минувший год проведено свыше 7 тысяч мероприятий с охватом 2 миллионов человек. При этом только по подпрограмме «Туханжер» реализуется 44 проекта.
Также на расширенном совещании с активом города рассмотрены вопросы о развитии жилищно-коммунального хозяйства и строительстве жилых домов в городе и о профилактике правонарушений и преступлений в регионе. Исполняющий обязанности руководителя отдела жилищно-коммунального хозяйства, пассажирского транспорта и автомобильных дорог Талгат Макшанов сообщил, что в рамках месячника по благоустройству продолжается работа по посадке зеленых насаждений. На сегодняшний день высажено более 1000 деревьев. Устанавливаются новые уличные скамейки, урны, велопарковки. Продолжаются субботники на территории города. В рамках цветочного оформления запланированы работы по высадке цветов на площади 2500 квадратных метров. Также в текущем году предусмотрен ремонт уличного освещения по улицам Жастар, Степная и части улицы Новосибирская, не работавших довольно-таки продолжительное время. Также будут продолжены работы по дальнейшей газификации города. Совещание продолжилось информацией о строительстве жилых домов в городе. На сегодняшний день проблема нехватки жилья для предоставления гражданам из государственного жилищного фонда из числа социально уязвимых слоев населения остается весьма актуальной. В очереди на получение жилья стоят 1528 человек, в том числе 59 очередников многодетные семьи. В текущем году в целях исполнения поручения, озвученного на 18-м съезде партии «Нур Отан» по реализации инициатив главы государства, Министерство индустрии и инфраструктурного развития выделило нам средства в сумме 333 миллиона 430 тысяч тенге на строительство одного 45-квартирного дома, позицию 3. То есть нас республика поддержала, и тут будет поддержка будет с областного бюджета, тоже будет выделяться порядка 97,5 миллионов тенге для завершения строительства в этом году. 30 квартир будут предусмотрены очередникам из числа многодетных семей и 15 квартир из числа социально уязвимых слоев населения. Кроме того, с Министерством нацэкономики РК в целях реализации мероприятий в моногородах и регионах в рамках государственной программы развития регионов до 2020 года выделяются средства в сумме 71 миллион тенге на строительство инженерных сетей к данным домам позиции 3 и 4. Таким образом, в текущем году будет реализован проект по строительству одного 45-квартирного жилого дома, что позволит обеспечить дополнительно ввод в эксплуатацию 2500 квадратных метров жилья и подготовлены сети к строительству второго 45-квартирного жилого дома. Продолжил совещание начальник управления полиции Серикбаяк Магомбетов, проинформировав о профилактике правонарушений и преступлений и заострив внимание на проблемных моментах. Во дворах многих домов отсутствуют парковочные места, в связи с чем автовладельцы вынуждены парковать свой транспорт в неустановленных местах. Соответственно, мы вынуждены их привлекать за данное нарушение. Также одна из проблемных вопросов – это по профилактике дорожно-транспортных происшествий. Это внутридворовые дороги, то, что они узкие. Также требуются дополнительные камеры видеонаблюдения в общественных местах. Это дворы домов, автобусные остановки, места массового скопления людей. Хотел бы доложить, что в прошлом году акиматом города нами выделено было 5 уличных видеокамер, которые были установлены на наиболее таких центральных местах. Помимо этого, в октябре месяце было установлено по программе «Безопасный двор» 45 камер. Подводя итог совещания, аким города отметил, что необходимо уделять должное внимание развитию не только города, но и всего региона. Так были озвучены предстоящие работы по ремонту дорог в поселке Аксу, а также асфальтирование улиц в поселке Бестубе. В завершении глава города подчеркнул, что истинный патриотизм проявляется в реальных делах и поступках, что и показывают спонсоры и предприятия города. Наши коллеги, наши предприниматели, меценаты наши поддерживают, да, стараются вкладывать деньги в город. Естественно, это деньги же, они вкладывают уже не какие-то там объекты, там, не знаю, там производственное значение, что-то такое. Деньги вкладываются именно в те объекты, которые позволяют заниматься детям. Это детские площадки, это спортивные площадки. Мы-то и просим всегда, когда говорим об этом, бюджетные средства будем направлять, да, там, на дороги будем направлять, там, на какие-то другие. То, что там жизненно необходимо, то, что нужно для социальной сферы, для развития города, для поддержки города, да, вот эти вот вещи, для этого мы и просим всегда поддержки наших предпринимателей. Поэтому хотелось бы поблагодарить наших коллег, предпринимателей, малый и средний бизнес, представителей крупного бизнеса, действительно, за то, что тот вклад, который они делают. Первого мая в Степногорске отпраздновали День единства народа Казахстана. По традиции в городе проводятся народные гуляния. В этом году праздничные мероприятия состоялись в Центральном дворце культуры «Горняк». Жителей города порадовали участники праздничного концерта, прошедшего в Центральном дворце культуры «Горняк». Артисты в своих номерах представляли различные этнические группы, проживающие в нашей стране. С праздником горожан поздравила заместитель акима города Степногорск Гульнас Абилова. Начиная с 1996 года в нашей стране отмечает 1 мая как День единства народа Казахстана. Все мы с вами, единый народ казахстанцы, все
все мы с вами народ, который нашел свое место в мировой истории. Сегодня Казахстан – это уже бренд. Сегодня Казахстан и наш Елбасы – это узнаваемое государство. Потому что Казахстан зарекомендовал себя в мире как государство дружелюбное, как государство стабильное, как государство, в котором в дружбе и согласии живут более 100 народов. Помимо этого, в праздничном мероприятии приняло участие молодое сообщество «Дала Онире», созданное при историко-краеведческом музее города. На выставке вниманию зрителей были представлены работы местных художников, а также мастеров декоративно-прикладного творчества. Буквально 2 месяца назад у нас открылось сообщество «Дала Онире», куда входят мастера по дереву, работы выполнены из кости, бисер, камни, полудрагоценные камни, декоративные камни, изделия из меха, из кожи. Ну, возраст начинается от 15-16 лет до 65. Я думаю, это диапазон очень большой. Все разные категории возрастные. Так что приходите, посещайте наши выставки. В рамках празднования Дня единства народа Казахстана также была организована спортивная площадка для проведения турнира по шахматам и шашкам среди жителей города. Общее количество участников турнира составило 17 человек. По итогам турнира первое место по шахматам занял Алмат Таспулат, на втором месте Александр Задулин, на третьем месте Еркин Таубаев. Напомним, что праздник День единства народа Казахстана стал символом дружбы, понимания и согласия. Именно это является главным составляющим мирной жизни в республике, в которой проживают представители разных наций и народностей. Каждый этнос по своей культуре и самобытности уникален. Все мы разные, но все мы казахстанцы. 29 апреля в ЕПК «Степногорск» было проведено собрание трудового коллектива, темой которого стали внеочередные выборы президента Республики Казахстан, назначенные на 9 июня 2019 года. 29 апреля в ЕПК «Степногорск» было проведено собрание трудового коллектива, темой которого стали внеочередные выборы президента Республики Казахстан, назначенные на 9 июня 2019 года. Поддерживая проведение внеочередных выборов, генеральный директор Анатолий Томилов в своем обращении к работникам предприятия подчеркнул огромную значимость предстоящего политического мероприятия для всей страны. Почти 30 лет нашей республикой мудро руководил первый президент. Строго и четко в интересах экономических, социальных. Делано очень много по технической тематике. В наше время, когда вы видите, что кругом вспыхивают войны, кругом все очень неспокойно, стабильность в нашей республике обеспечена Елбасы, вы понимаете, насколько важна для всех нас. И курс, который выбран, им нацелен именно на такие задачи. В ходе собрания руководитель первичной партийной организации «Нур-Отан» от ЕПК «Степногорск» Валентина Иванова озвучила информацию об успехах внутренней и внешней политики Казахстана за годы независимости, а также о реализации плана по долгосрочному развитию страны, вхождению в тридцатку самых развитых стран мира. В завершении собрания руководством завода и трудовым коллективом было принято решение активно участвовать во внеочередных выборах, тем самым показать политическую зрелость и определить вектор дальнейшего развития страны. Мы, работники АО ЕПК «Степногорск», поддерживаем проведение внеочередных выборов, понимая их огромную значимость для страны. Именно президент является гарантом прав и свобод человека и гражданина. Он определяет вектор внутреннего и внешнего развития страны. Стабильности и уверенности в завтрашнем дне ждем от будущего президента. Верим, что наша республика продолжит движение вперед единственно правильным и уверенным временем курсом. Аналогичное собрание трудового коллектива, посвященное внеочередным выборам президента Республики Казахстан, состоялось и в ТО «Степногорский горно-химический комбинат». Открывая собрание трудового коллектива, генеральный директор ТО СГХК Бахыт Черчикбаев подчеркнул, что проведение внеочередных выборов президента Республики Казахстан является оправданным и необходимым шагом для сохранения внутренней и внешней стабильности государства. Произошедшие недавно политические изменения в нашей стране, а именно передача полномочий Елбасы, первого президента нашей страны, нашло высокую оценку среди большинства мировых лидеров и большинства других стран. Вот. Мы считаем, что это правильное решение и также для продолжения всех поставленных целей и тех программ и реформ, которые намечены Елбасы, первым президентом нашей страны. Я думаю, этот курс надо продолжать. И мы, как сотрудники крупного градообразующего предприятия, также поддерживаем эту политику. В поддержку предстоящих внеочередных выборов также выступил руководитель первичной партийной организации «Нур-Отан» от комбината Бахыджан Тастанбеков, отметив, что дальнейшее развитие Казахстана требует ясности, которую могут обеспечить выборы президента. За годы независимости, благодаря мудрой политике Елбаши, наша страна достигла многого и заняла свое прочное место на международной арене.
Чтобы правильно реализовать наши цели по развитию, нам нужна ясность. Эту ясность нам обеспечит проведение предстоящих выборов. Подводя итоги собрания, руководство комбината подчеркнуло мудрое решение первого президента о передаче власти и призвало всех сотрудников ответственно подойти к предстоящим выборам. На этом наш эфир подошел к концу. Напоминаю вам, что вы можете просматривать наши новости в социальных сетях на страницах Instagram, Facebook, YouTube, ВКонтакте. На сегодня я с вами прощаюсь. Спасибо за внимание и до скорых встреч. Ура! Тихо, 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 тихо. Спасибо. Не, где я открою? Сейчас. Да, алло. Да, на объект приду, я разберусь сейчас. Да, дочка у меня родилась. Дочка родилась? Да. Давай. Я тебе звонила. Ну, звонила. Ты знаешь, что я на работе? Работа у меня такая. Работа, ты понимаешь? Понимаю. Это я только тут ничего не делаю. Ты вообще слышишь себя, что ты говоришь, а? Ты в глаза смотри, когда я с тобой разговариваю. Тебе станет легче от этого? Пожалуйста. Я смотрю на тебя вот уже 5-й год. Уже прекращай, это не надоело. Опять, а? Хватит? Пожалуйста. Не бойся. Отношения. Так, тихо, тихо. Между мужчиной и женщиной строится на основе гармоничного партнерства и взаимопонимания. Что? Что? Таня, больная. Что опять вчера? А, что вчера? Ничего, я в офисе задержался. Врешь. Опять врешь, а? Слушай, ну что-то опять, а? Может, хватит? Хватит? Это тебе хватит уже врать! Я был в школе. Что, ты не веришь, что ли, мне? Аруська, скажи же, я же был же в школе. Да надоели вы мне все! Надоели. Ты мне левое крыло когда обещал доделать? Да людей не хватает. Чего не хватает? У тебя вечно что-то не хватает. Вечно. Хватит, да, правда? Работайте. Алсыз.
Алло, доченька, дочка, это я. Пап. Казум, с тобой все в порядке? Это папа. Пап, люблю тебя сильно. Всем привет! Меня зовут Ирина Правец, и я редактор программы новостей в городском медиацентре. Я хочу напомнить, что вы можете просматривать наши новости в социальных сетях. Наши аккаунты в Instagram и YouTube на страницах MediaStep, в Facebook медиацентр города Степногорск. Также мы делаем информационную программу «Итоги недели», которая выходит в эфир по воскресеньям на кабельном телевидении. О деятельности государственных структур вы можете прочесть в газетах «Степногорск», «Акшамы» и «Вечерний Степногорск». Подписывайтесь на наши страницы в социальных сетях и будьте всегда в курсе свежих новостей.